Сәлем менің тыңдармандарым. Бүгін мен сіздерге Тяньшидің аяқ массажоры SCEC S780 деп аталатын модельмен таныстыратын боламын. Бұл міне өздеріңіз көріп тұрғандай екі аяқтың табанның суреті тұрған массажор. Мынаның барлығы майда нүктелерінің майдасы бар, ірілеу бар, мыналар бар міне. Осындай резина сияқты өте қатты басқан кезде. Мынаның үстіне орындық сияқты отырады. Кейбір геморрой бар адамдар, болмаса аяқтың үстінде түгеп тұрады. Қай жері ауырады, сол жерге қоюға болады. Енді бұл массажордың шыққанына өте көп уақыт болды. Соған қарамастан бұл өте сапалы түрде жасалған екен. Енді алғанымызға өте көп жыл болды. Соған қарамастан бірде-бір рет бұзылған емес. Салмағы өте ауыр. Бұрынғы кеңес одағы кезінде бір телевизорлер болатын еді ғой. Ұстаған кезде зілдей адам зорға көтеретін. Дәл соны еске салады. Негізі ауырлығы жөнінде, мықтылығы жөнінде, ол бұрынғы кеңес кезіндегі теледидарларда онша қатты бұзыла қоймайтын еді ғой. Бұл массажор аяқ пен табанды барлық рефлексивті зоналарға жақсылап тұрып массаж жасайды. Вибрациясы өте жоғары. Қанның циркуляциясын күшейтеді. Сонымен бірге қазіргідей қимыл қозғалыстың шектелген кезінде бұл аяқ массажорының пайдасы өте зор. Зор болмақ. Қазіргі адамдар бәрін техниканың көмегімен жасайды. Сондықтан аз қимылдаймыз, ал қимыл қозғалыстың аздығы 3 түрлі аурудың пайда болуының себептерінің бірі болып табылады. Естеріңізде болса, мен сіздерге өз видеоларымның бірінде аурудың пайда болуының 3 түрлі себебін айтқан болатынмын. Соның бір себебі осы қимыл қозғалыстың аздығы. Жалпы естеріңізге сала кетейін. Осы 3 түрлі аурудың пайда болу себептері бар дедік. Оның біріншісі қимыл қозғалыстың аз болуы, екіншісі дұрыс тамақтанбау немесе зиянды тағамдарды тұтыну, үшіншісі негативті ақпараттар немесе ішімізде жиналған өкпе реніштер мен ашу, ыза, кек. Міне осы 3 нәрседен аулақ болсақ, біз денсаулығымызға жақсы қараған болып саналамыз. Яғни қимыл қозғалысымыз болып тұрса, дұрыс болатын болса, және дұрыс тамақтанатын болсақ, және көп өкпе ренішке мән бермей, кешірімді болып, негативтің адамға қаншалықты зиян екенін еске сақтай отырып, негативті жинамау, негативтерді дер кезінде шығарып тастап отырсақ, бізде ауру сырқау әлдеқайда аз болған болар еді. Сонда қимыл қозғалыстың аз болуы бұл көптеген аурулардың пайда болуына жол ашады екен. Енді бұл бұрын мысалға кір жуатын кезде әйел адамдар қолмен жуатын. Судың өзін тасып құятын. Жуып болған лас суды далаға апарып төгетін. Мысалға далаға төкпесе де үйдің ішіне апарып төгетін. Сонда осының барлығына қаншама күш кетеді. Адам қара терге түсіп, кәдімгі спортпен айналысқандай терлеп, сорпа тері шығып жүріп жұмыс істейтін. Ол мысалға кез келген фитнестен артық, кез келген спортпен айналысып жатқан адам сияқты болып көрінетін. Ашық тердің барлығы шығатын. Сол термен бірге адам организмдегі зиянды нәрселер сыртқа шығып отыратын тұғын.
Ал қазір біз мысалы қолмен жуып отқан, қолмен кір жуатын адамды осы көрмейтін болдық. Кейбір нәрселерді ғана қолмен жуамыз әрине, бірақ ол санаулы ғана нәрселер. Оны кір машинкасына салмай, арнайы қолмен жууға тура келетін киімдер бар, бірақ оны саны аз. Соншалықты бір көп кір емес. Сондықтан қазір кір жууға көп ешқандай энергия, күш жұмсалмайды. Бір кнопканы басып, кірді жуып, бір кнопканы басып, ол жуылған кірлерді сығып, апарып жая салады ғой. Сондықтан аса бір қатты күш келмейді. Сонымен бірге үй жинаған кезде де шаңсорғышпен сыпыру, мысалы бұрындағыдай сыпырғышпенен сыпырып, шаңдар сүртіп жүрмейді. Барлығы жеңіл қазір, автоматика. Сондықтан адам аз қимылдайды, аз терлейді, аз қозғалады. Ал бұл ауру, көп деген аурулардың пайда болуына жол ашады. Сондай заманда мынау массажердің пайдасы өте зор. Неге? Өйткені дені сау адам осының үстінен тұратын болса, бір күнде көп уақыт тұрудың қажет жоқ. Мысалы 1 минуттан 5 минутқа дейін уақыт аралығында тұрса жеткілікті. Сөйтіп пайдаланып қоятын болса, күніне 2 рет. Соның өзі көп деген жаңағы қимыл қозғалыстың бар екенін, мысалы жұмыс істегісі келмей тұрған организмнің өзін жұмыс істетеді, қимылдатады. Сондықтан бұның пайдасы өте зор. Енді бұл адамдар қимылдаған кезде, терлеген кезде, көп қозғалған кезде көп деген процестер жүріп жатады екен адам ағзасында. Яғни термен бірге көп деген зиянды токсиндер, шлактар шыға бастайды. Ол адам ағзасына пайдалы деген сөз. Қазіргі адамдар тіптен жаяу жүрмейді ғой. Мысалы мен өзім оқушы кезімде қанша жерден үй алыс болса да оқушылар жаяу келетін. Ал қазір оқушылар үйі жап-жақын, бір көше ғана жүретін болса да, сол маршрутпен келеді. Жаяу жүрмейді оқушының өзі. Мен сұраймын кейде, неге жаяу келмейсіңдер деп. Ойбай, апай, қаяқтан жаяу келеміз, үй деген алыс қой дейді. Сонда кішкентай жерге жаяу жүру олар үшін бір ауыр жұмыс сияқты көрініп тұрады. Оқушының өзіне, үлкен адамдар туралы айтпай-ақ қояйын, үлкен адамдар енді тіптен анау 2-ші этажда отырса, сол 1-ші этажға баруға ерініп отырады қазір. Сондықтан бұл өте қуанатындай жағдай емес, бұл өкінетіндей жағдай. Қимыл қозғалыс көп болған сайын адамның денсаулығы жақсаратынын олар мән бермеуі деп түсінуге болады. Сондықтан жаяу жүру, жүгіру, көп қимылдау бұл денсаулықтың басты кепілі болып саналады негізінде. Енді ең бір қызықты нәрсені айтайын, өзім таңқалған. Бір Қытай медицинасы туралы, Қытайдың нүктелі массажы туралы мен көп ізденемін. Мен үшін өте қызық, өйткені маған түрлі пациенттер келеді, мен соларға соны көремін, осылай жасасам қалай болар екен, осы бір нүктені мақтап айтып еді, осыны пайдаланып көрейінші деген сияқты мен эксперимент жасаған жақсы көремін. Сол кезде бір жаңағы ұстаздың айтқанын естідім. Адам өмірге келгеннен кейін осы өмірден өтем дегенше кейбір жаңағы сіңірлер бір рет болса да қозғалмай, қимылдамаған күйі өмірден өтіп кетеді екен. Яғни адам өмірінде бір рет қимылдамаған, қимыл қозғалысқа келмейтін сіңірлерді бар екен. Бұл әрине өте қызықты ақпарат болды мен үшін. Енді ол өтірік нәрсе емес, өйткені кейбір нәрселер бізде қозғалмауы да мүмкін. Жүрген кезде, жүгірген кезде, отырғанда, тұрғанда қимылдамайды олар. Арнайы бір жаттығу жасау түрлерінің кезінде ғана қимылдайтын сіңірлер бар екен. Сол мен үшін қызықты ақпарат болды. Бұл әрине таңғаларлық жағдай болды мен үшін. Енді сенерімді, сенбесімді білмей қалады екенсің естіген кезде. Ал мынау тяньшидің аяқ массажері зат алмасудың жақсы жүруіне көмектеседі. Иммунитетті күшейтеді.
ци деген арнаның жақсы энергиямен қалыптасуына көмегі зор.